Ұлыбританияда азық-түлік өнімдері шамамен 17%-ке қымбаттады. Жанар-жағармай арзандағанымен сүт, ірімшік және жұмыртқа сияқты халық көп тұтынатын азық-түлік өнімдерінің бағасы аспандап тұр. Бұған қоса мейрамхана, қонақ үй қызметі мен әуе билеттерінің құны да шарықтап кетті. Тұманды Альбиондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы жалғастырады. Бірінші қажеттіліктегі азық-түлік өнімдерінің бағасы шарықтап кетті. Сүт өткен жылмен салыстырғанда 50%-ке қымбаттаған. Нан, макарон өнімдері және қанттың да құны қараша халықтың қалтасына батып отыр. Кедейліктің қамытын кигендер Фудбанктың көмегіне жүгінуге мәжбүр. Фудбанк айлығы шайлығына жетпейтіндерге тамақты аптасына бір рет тегін тарататын жер. Барлығы демеушілердің есебінен қайырымдылық орталығына дүкендер азық-түлікпен көмектессе, кәсіпкерлер ақшалай қолдау білдіреді. Қымбатшылық қалтаны қаққан тұста мұнда келушілердің қатары көбейген. Мәселен, көпбалалы жалғызбасты ана Донна Хей осы орталықтың арқасында жан бағып отыр. Балаларым аш қалды, жарық пен газдың жалдамалы пәтер ақысында төлей алмай жүрмін. Лондонның Хакни ауданында орналасқан Фудбанк осыдан 6 жыл бұрын табысы төмен отбасыларды азық-түлікпен қамту үшін айына 2000 фунт жұмсаса, қазір аптасына 4000-ға шығынданады. Орталық тығырықтан шығу үшін алдағы уақытта 100 000 фунт көлемінде демеуші қаражатын жинауға үмітті. Кей отбасылар жарық пен жылуды үнемдеу үшін жылыту пеші мен газды өшіріп қоюға мәжбүр. Біздің берген тамағымызды олар пісіріп, жейді алмайды. Ұлыбритания премьер-министрі Риши Сунак биыл инфляция деңгейін 2%-ге дейін төмендетіп, экономиканың өсімін қамтамасыз етуге уәде берді. Үкімет басшысы сөзінде тұрмаса, билікпен хош айтысуына тура келеді. Инфляция деңгейінің төмендеуі өздігінен болатын процесс емес. Біз құрған жоспарға сәйкес әрекет еткеннен кейін ғана жүзеге асады. Күзде берген уәдемді орындауға тырысамын. Үкімет оған бар күш-жігерін салады. Ел экономикасын дамытып, жалақысы жоғары жұмыс орындарын ашамын деп уәдені үйіп төккенімен, бұл істің нәтижесі қандай болары белгісіз. Бюджеттік жауапкершілік басқармасының жоспарына сүйенсек, биылғы жылдың соңғы 90-ында тұтыну бағалары индексінің инфляциясы шамамен 4%-ке дейін төмендейді. Бірақ халықаралық экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының болжамынша, Тұманды Альбионның жағдайы биыл жақсара қоймайды. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.